Армысыздар көрермен. Көпшіліктің басты мәселесі баспана екен аян. Баспаналы болғанда азан да қазан болатын жұрттың қуанышы ұзаққа бармай жататыны рас. Оған себеп тұрғын үйлердің сапасы. Тақырыпты бірге ашайық, арнадан алыстамаңыздар. Шыны керек, тұрғын үй сапасының ақсап тұрғаны көптен айтылып отырған тақырып. Айта кей мәселе шешімін тауып жатады, бірақ дәл осы мәселеге келгенде бұл қағида іске аспайды. Неге? Өйткені мәселе қанша айтылса да, оған нүкте қоя алмай келеміз. Сапаның сын көтермей жататынына не себеп екені айтпаса да түсінікті. Құрылыс кезінде асыра үнемдеудің тыйылмай отырғандығы. Құрылыс нысанын қабылдау кезінде мұқият бүге-шүгесіне дейін тексерілмей жататыны тағы бар. Баспаналы болған жұрттың қуанышы кейде көпке ұзамай жататынын жиі естиміз. Ақпарат бетін ақтарып отырып, тағы да осындай мәселеге жолықтым. Алматының ортасында мемлекеттік бағдарлама аясында салынған көп пәтерлі үйдің тұрғындары сапасыз салынған құрылыстың зардабын тартып отыр. Бұл ескі үй болса, мәселе түсінікті болар еді, бірақ үйдің салынғанына небәрі 6 жыл болыпты. Осы аралықта 30 пәтердің құбырлары кезекпе-кезек жарылып, тұрғындарды әбден әбігерге салды. Алғашында тұрғындарға үй берілгенде барлығы жақсы көрінгенімен араға бірнеше ай салып түйткілдің басталғанын пәтер иелері айтып отыр. Еденді көтеріп, құбырлардың қалай болса солай салынғанын айтып, тұрғындар налып отыр. Бірақ осы аралықта үйді салған капиталдық құрылыс кәсіпорынның кепілдік жасау мерзімі өтсе керек. Құрылысты қабылдап алған кәсіпорын істен шыққан құбыр желісін КСК-мен тұрғындар шешуі тиіс дегенді меңзепті. Енді сапасыз құрылыстың зардабын тартып отырған тұрғындар мәселені сот арқылы шешпекші. Сапасы сын көтермей тұрған әлеуметтік тұрғын үйлер ғана емес, элиталы тұрғын үйлердің де жайы осындай екенін аңғардым. Бұқаралық ақпарат құралдарындағы соңғы жаңалықтар оған бірден бір дәлел. Алма-Сити тұрғын үй кешеніне қоныстанған жұрттың басы проблемадан арылмай отырғаны айтылып жатыр. Жарықтың жиі өшуі, тереземен есіктен ескен жел, жылу мәселесі тұрғындардың басты мәселесіне айналған. Ал мердігер компания бұл тұрғын үй сапасыз салынды дегенге келіспей отыр. Пәтер иелерінің кооперативі де айтылғансын орынсыз деп отыр. Екеуінен де мардымды шешім таппаған тұрғындар енді сотқа шағымданатынын айтқан. Мұндай жағдайлар тек Алматыға тән құбылыс емес. Елдің қай өңірін алып қарасақ та сапасы төмен тұрғын үй мәселесі мен мұндалап тұратыны өкінішті. Қоныс тойын атқарып үлгермей, қабырғасы сөгіліп, терезесінен жел есіп, едені шіріп жатқандары қаншама. Айта берсең таусылмайтын мәселе. Бұндай олқылықтар тек көп пәтерлі тұрғын үйлерде ғана емес, жер үйлерден де байқалып жатқаны шындық. Ол да елге аян. Осыдан бірнеше апта бұрын Солтүстік Қазақстан облысына оңтүстіктен қоныстанған жұрттың айтып отырған мәселесі де үйдің сапасыз салынған жайында болды емес пе? Ақыр соңы оңтүстіктен көшкен көштің орта жолдан тоқтауына дәл осындай жағдайлар себеп болған. Айта кетейін, үй сапасына көңілі толмаған 20 отбасы оңтүстікке қайта көшкен. Бұл да бір мысал. Шыны керек, құрылыс сапасын жақсарту биік мінберде айтылмады емес, айтылды. Президент Қасым-Жомарт Тоқаев мырза да былтырғы сөзінде пайдалануға берілетін баспана сапасына ерекше назар аудару қажет дегенді айтып еді. Ал бақылаушы органдар тұрғын үйлерді егжей-тегжейлі тексеріп барып қабылдауы тиіс. Егер үй сапасы салынса, онда оған қатысы бар адамдар жауапкершілікке тартылу керек дегені есімде. Айтарымды осымен тәмамдайын. Атамекен бизнес арнасының YouTube-тағы парақшасында пікір жаза отырыңыздар. Аман болайық.